Assalomu alaykum ardaqtı qayın qadrimide sport süyer xom kasport telearnası ultıq sporttıñ iysan qığan ultıq sportımız törge şıqqan bäseke festival ultıq sport türlerinin olimpiadası ayasındağı Kökpardan sizlerge toptıq kezeñdegi kezekti oyında nazarlarıñızğa ısınamız. Bul G tobında özira opaylarda sarapqa salatın kenşiler qalasımen Qızılorda oblısı Sır elinin saңlaqtarı sınğa tüskön sät сіздермен бірге бүгінгі дәл осы тартысты бірге тамашалайтын боламыз. Жалпы ұлттық спорт түрлерінен 6-шы фестиваль кестесіне сәйкес 15 команда 4 топқа бөлінген болатын. Біздің назарымызда 4 квартет және 1 трио А тобында Қостанай, Маңғыстау және Шымкент қаласының өкілдері өзара мықтынықтаса, өзге топтарда командалар 4-4-тен теңдей бөлінген. Сәйкесінше жарыстың алғашқы күнінде Г тобындағы барлыққа кездесулер және өзге де В, Б және А топтарында да бір-бір кездесуден жалауын көтерген болатын. Г тобындағы алғашқы кездесу Сырелінің саңлақтары және Қарағанды өңірінің үздіктері өз өнерін ортаға салады. Жалпы біз трансляция кестесіне сәйкес, дәстүрімізге сәйкес әрбір командан толық тізіммен сіздерді таныстырып барып, артынша әрине ойынды тамашалауға да әбден үйреніп қалдық. Ендеше бірінші болып сіздердің назарларыңызға Қарағанды облысы командасының толық тізімін таныстыра кетейік. Команда жетекшісі Нұржан Шайхин, бірінші нөмірмен жарыс жолына шыққан Сүйіндік Серіктің астындағы сәйгүлігі 5 қасқа, Сарбаз қасқамен жарыс жолына шыққан Темірлан Тілеубек, екінші нөмірде Мирас Тақауиев, лазермен жарыс жолына шықты Досжан Абиев тізгіндеген сәйгүлік Шынақ, Нұрбол Әлібеков 5-ші нөмірде астындағы тұлпары Қарағайлы, Принспен жарыс жолына шыққан Әнуар Жамбырбаев, Абдулкарим Сайлау байдың тізгіндеген сәйгүлігі Қара Тамыр, Нұра Көкпен жарыс жолына шыққан Дамир Қали, Мақсат Санаттың астындағы сәйгүлігі Ақ Тоғай, ал Жанайдар Қаһарманұлы бұл жолы Қарқаралыға басындық беріп тізгіндеп шықты. Жанболат Қаржаубайдың астындағы сәйгүлігі Алға деп аталады. Бұл Қарағанды облысы командасының толық тізімі. Нұржан Шайхин ендеше бүгінгі жарыс жолына нағыз сен тұр, мен атайын деген жігіттерді іріктеп шыққан екен. Келесі болып енді Қызылорда облысы командасы мен де сіздерді таныстыратын боламыз. Сләмхан Боранбаев команда жетекшісі, бірінші реттік нөмірде Нұржан Қамбарбеков, Күрең Төбелмен, Күрең Қасқамен жарыс жолына шыққан Сәкен Әлімжан, Олжас Оспановтың астындағы сәйгүлігі Хан Торы, Шалқар Қасқаға басымдық берген тізгіндеп шыққан Алтай Қоңқаев, Ташжан Ағжанның астындағы сәйгүлігі Акула, Бақ Торы мен бағын сынайтын Алмасбек Кегенес, Дәулет Ағайдардың сәйгүлігі Ертай Қара, Ақ Ойнақ пен жалпы топты жарып өтетін Наурыз Қожа Әмзеев, Данияр Сәдуақастың астындағы сәйгүлігі Қырғыз Торы, Көгершін мен жарыс жолына шыққан Балғынбек Медетбек, Серік Мырзашевтың астындағы тұлпары Жебе және бір ерекше сәйгүліктердің бірі Көк Жалда жарыс жолына алып шыққан Нұрлыбек Асқар. Команда жетекшісі Сләмхан Боранбаев. Ендеше бүгінгі кездесуде сіздермен бірге әріптесім Фархат каналымен бірге тамашалайтын боламыз. Фархат каналы дәл осы фестиваль аясындағы барлық спорт түрлерін көзбен көріп, арнайы Қазспорт арнасына репортажында әзірлеген болатын. Ендеше бүгінгі тартысты да мәртебесімен бірге тамашалап, жалпы бұл бәсекелер барысында Фархаттың өз көзімен көрген бір ерекше сәттерімен де әріптесім бөлісе жатыр. Енді командаларды толық таныстырдық. Қызылорда облысы және кеншілер өңірі Қарағанды облысының үздіктері жарыс жолына шығуға тас түйін дайын. Дәл осы сәтті пайдалана отырып, аз кем үзілісті пайдалана отырып, біз әрине құрметті көрермендер фестиваль аясындағы да ең маңызды ақпараттарға толық тоқталатын боламыз. Жалпы енді Фархат Көкпардың бірнеше ойындарын бірнеше жарыс күнде барып арнайы тамашаладың, бәлкім өзің бір ерекше атап өтер қандай тұстар есте қалды, міне кездесу ә дегенде басталды. Қазір сары жейде және жасыл жейде киген жігіттердің тартысына сіздермен бірге куә болатын боламыз. Ассалому алейкум, армысыз құрметті көрермен. Ұлттық спорт ұлықталған Қазақстан Республикасы ұлттық спорт түрлерінен Қазақстан Республикасының 6-шы фестивалі назарларыңызда. Бүгін біз сіздерге Елорда төріндегі қазанат атшабарында өткен Көкпардан бәсекелерді тікелей эфирде назарларыңызға ұсынамыз. Бүгін енді назарларыңызда Қызылорда және Қарағанды облысының шабандоздары арасындағы бәсеке, әріптесім айтып кеткендей, екі тобының ойындары, іріктеу бәсекелері және осы ойындардан кейін плей-офф сатысына ең үздік деген екі облыстың, екі қаланың намысын қорғайтын командалар шығып, одан әрі жарыс жолын жалғастырады. Енді биыл Астана қаласында өтіп жатқан бұл 6-шы фестиваль, жалпы 4 жылда бір өтетін ұлттық спорттың олимпиадасы деп айтып жатырмыз. Жалпы келесі жылы Елорда төрінде өтетін 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының қарсаңында дайындық жұмыстары деп айтсақ болады.
Яғни осы бір елшілік біріншіліктен кейін ұлттық құрама үздіктері анықталып, сол халықаралық бәсекеде ел намысын қорғайтын спортшылардың саны, құрамы жалпы белгілі болады. Я әріптесім айтты, биылғы чемпионатқа 15 команда қатысып жатыр Көкпардан және осы Қазанат атшабарында өтіп жатқан бәсекеге жаңадан құрылған облыстар сонымен қатар осыған дейінгі біздің біріншілікте бақсынап жүрген аты аңызға айналған Әулеті Көкпар командасы, кезіндегі Құлагер Көкпар командасының ізбасарлары, Адай Ата командасының бүгінгі өкілдері дәл осы чемпионатта бақсынап жатыр. Сонымен қатар жаңадан құрылған Жетісу облысы, Ұлытау облысының өкілдері де биылғы чемпионат көркін қыздыруда. Қазір енді біз Қызылорда мен Қарағанды облысы командаларының арасындағы бәсекені тамашалап отырмыз. Қызылорда командасы жасыл жейдеде, Қарағанды командасы сары жейдеде өнер көрсетуде. Жалпы біздің қазақ көкпардың ерекшелігін көрермен жақсы біледі. Қазір осы шеңберге салымды салу арқылы, яғни серкені салым ретінде салу арқылы ұпай сандар анықталады. Алдында қазір назарларыңызда жекпе-жек, екі шабандоз, екі палуан, екі команданың өкілі үздік қазір. 8-ші нөмірдегі Қарағанды облысының өкілі Қали Дамир Нұрагөк атты сәйгүлігімен қазір өз командасының намысын қорғауға шықса, оған қарсы тағы бір 8-ді Қызылорда облысының өкілі Наурызғожа Әмзеев Ағойнақ атты тұлпарыменен қазір міне екі көк аттың арасындағы бәсеке, екі 8-діктің арасындағы тартысты тамашалап отырмыз. Жалпы биылғы біріншілік өте тартысты өтті деуге болады. Бұрындары жүлдегерлер қатарынан аса қатты көп көріне бермейтін, мынау көрерменге көбейіп жүрген Алматы облысының командасы биыл өзінің жарқын өнерімен көзге түсті. Сонымен қатар Қостанай облысының да шабандоздары осы Қазанат атшабарына жиналған көрерменнің көңілін қандырып, таза бір жақсы ұлттық спорттың жаңа бір деңгейге көтерілген аймақтың даму деңгейінің ерекше бір үлгісін көрсеткендей болды. Иә, Қызылорда және Қарағанды облысы командалары арасындағы тартыс жасыл кейде киген сұрайлы саңлақтары және кеншілер өңірінің өкілдері сары және қоңыр түсті жейдемен жеңдері қоңыр түсті спортшыларды да біз алыстан бірден аңғарып отырмыз. Жалпы әріптесімде бірнеше маңызды ақпараттар сіздердің назарларыңызға ұсынған болатын. Ендеше қазір Серкеге талас алаңның шеткі аймағында Серкеге таласта жалпы топта Серкеге соңғы алып елі кеткен қазір қай спортшының еншісінде қалды десе де бұл аса маңызға ие емес. Өйткені тағы да орта шеңберде біз сіздермен бірге қазір Серкеге таласты тамашалайтын боламыз. Жалпы бұл көкпарға байланысты айтылған қанат сөздер де қандай да бір мақал мәтелдер де өлең жолдар да әрине дәл осы ұлттық спорттың ең керемет тұстарын сіздерге паш етуге бағытталған. Қазіргі сәтте Серкеге таласта жекпе-жекте 12-ші нөмірлі және 8-ші нөмірлі ойыншылар көкпаршылар жарыс жолына шықты. Қарағанды өңірінің намысын дәл осы жекпе-жекте әбден ысылған 8-ші нөмірлі ойыншыға дәл осы міндет бағытталған екен. Қарағанды облысының 8-ші нөмірлі ойыншысы Дамир Қали және оған қарсы Серкеге таласта барын салып жатқан бұл жерде Қызылорда облысының 12-ші нөмірлі ойыншысы біздің назарымызда Нұрлыбек Асқаров астында көкжалмен қазір қарсыласты барынша Серкеге жақындатқысы жоқ. Көрдіңіздер ғой, атты көлденеңінен қойып барынша кедергі жасаған, алайда 8-ші нөмірлі кеншілер өңірінің өкілі Дамир Қали қарсыласына қарағанда ептілігін байқатты. Серке шеңберден шығарылды. Қазір енді жалпы топ болып Серкеге талас жалғасады. Әзірге көрдіңіздер, теңдей өтіп жатқан кездесу көкпардың биылғы жылғы басты ерекшелігі және жаңашылдығы 7 ұпайға алға озған команда мерзімінен бұрын бұл кездесудің жеңімпазы атанады. Бұған дейінгі трансляциялар барысында да біз Қазанат атшабарында бірнеше ойында қарсыластарды санаулы минуттарда жет салым еншілеп мерзімінен бұрын тізе бүктірген кездесулердің тіркелгендігін көрдік, жанкүйер болдық, қолдау көрсеттік, нағыз бір құйқа тамырды шымырлатқан кездесулер болды. Ендеше бұл кездесуде Қызылорда және Қарағанды облыстары арасындағы тартыста бұндай бір бір өлке өңірлерінің өрендерінің
асқан басымдығын байқамай тұрмыз. Теңдей терезестен өнер көрсетіп жатыр. Бұл команда жетекшілерін тағыр мәрте атап өтей. Қарағанды облысы командасын тізгіндеп келген Нұржан Шайхин болса, Қызылорда облысы командасын бұл жолы Сләмхан Боранбаев бастап келді. Көкпарға байланысты аскен маңыз ақпараттарға тоқталдық. Қазір ойын бір сая бір сиса бастаған сияқты. Бір маңыз ақпараттардың бірі Шырайлы Шымқала өкілдерінен оңтүстік аймақтың өкілдеріне бір жағымды жаңалығымыз бар деп айтсақ болады. Қазақстан Республикасы ұлттық спорт түрлерінен 7-ші фестивальдің жалауы Шымкент қаласына табысталған болатын. Ендеше араға 4 жыл салып, енді ұлттық спорт ұлықталған бәсеке Шырайлы Шымқалада Шымкентте өз жалауын көтереді. Ендеше дәл осы жаңалықты да жарыса жазған бақ өкілдері арасында біз де сіздерге бұл ақпаратты жеткізуге тиіспіз. Ал енді жалпы фестиваль қалай өтті деген сұраққа жауап беретін болсақ, өздеріңізде елорданың әр аймағында асық ату, аударыспақ, ат спорт түрлері, садақ ату, көкпар, қазақ күресі, теңгілу, тоғызқұмалақ сынды спорт түрлерінің ішінде әрине бәсі бөлек. Бұл жерде көкпардың және көрермендер көптеп келді. Дәл осы қазанат атшабарына елорда аспанның қара бұлт торласа да жанұяларымен келіп қолдау көрсеткен азаматтардың және қатары 100-ге жетті жартылай финалдық және финалдық кезеңде. Ендеше ұлттық спорттың мынандай қолдаушылары бар кезде әрине болашағы бұлыңғыр деп айта алмаймыз. Жалпы ұлттық спорт түрлері бойынша ең үздік 3 өңірде анықталған болатын. Қазақстан Республикасы ұлттық спорт түрлерінен 6-шы фестивальдің қорытындысында Түркістан облысының тарландары Түркістан облысы жеңімпаз өңір атанса, Астана қаласы жарыс иелері күміспен күптелді, ал Жамбыл облысы Әулиеата жерінің өкілдері дәл осы фестивальде үздік үштікті түйіндеді. Фестиваль дәл осы үш өңір үшін сәтті болды. Кей және спорт түрлерінде санаулы ұпайлар ғана жеңімпазды анықтауға көмектескен. Сол себепті де Түркістан, Астана және Жамбыл облысы үздіктердің үздігі атанып, биылғы фестивальда сөзсіз жеңімпаз атанған құрамалар. Ал енді бірнеше спорт түрінде жіпке тізе кетейік. Фархат, қалай ойлайсың? Аударыспақта мысалға Ақтөбе облысы жеңімпаз атанса, асық атуда ерлер арасында Павлодар, бес асықта Астана қаласының өкілдері жеңіске жеткен екен. Ал Түркістан облысы бәйге жамбы ату, қазақ күресі, теңгілу сынды спорт түрлерінде қарсылас шыдатқан жоқ. Өзге спорт түрлерінде де енді бірнеше өңірлер тіпті қарсыластарын 10-15 ұпайға озып кеткен жағдайларда тіркелген. Десе де атап өткеніміздей ат спорты түрлерінің ішінде дәл осы Түркістан облысы командасы қарсыластарына қарағанда, өзге өңірлерге қарағанда нәтижелі өнер көрсетті. Жалпы енді Түркістан, Жамбыл облысы, Шымкент қаласы еліміздің оңтүстік аймағының спортшылары ат спорты жалпы біздің дәстүрлі спорт, ұлттық спорт түрлерінен жоғарғы жетістікке жетіп жатқан таңғаларлық жағдай емес. Енді бұған дейін де атап айтсақ, мысалы Жамбыл облысы бірнеше дүркін ақбидай ойындары, ұлттық спорт фестивальдарының Қазақстан чемпионаттарында топ жарған көріп жүрміз. Ал енді биылғы чемпионатта Түркістан облысының топ жаруына бірден бір себеп жалпы осы ат спортын ерекше меңгергендіктерінің арқасы деп айтсақ болады. Мысалы жамбы атудан дәл осы Түркістан облысының құрамасына ешқандай команда қарсылық келтіре алмады. Сонымен қатар теңгелуде де осы Түркістан облысының жігіттері жалпы ат үстінде мықтылықтарын дәлелдеді. Ал енді мынау Ақтөбе облысының аударыспақтан жеңімпаз болуының бірден бір себебі осы аймақтағы мынау ат спортын меңгерем деген жастарға арналған арнайы манеждің салынуы, яғни жабық кешеннің болуы осы спортшылардың жыл 12 ай аударыспақпен айналысуына өз септігін тигізетінін білеміз. Өздеріңіз білетіндей осы 1-2 айдың көлемінде еліміздің аударыспақ құрамасы қазанда өткен әлем чемпионатында 4 алтын жүлде еншілеп, жалпы командалық есепте топ жарған болатын және сол команданың сапында басым көпшілігі осы Ақтөбе облысының өкілдері болғанын білесіздер. Сондықтан осындай аймақтардың әртүрлі деңгейде болуы сол аймақтағы спорт саласы мамандарының жалпы спортшылардың бір спортқа бейімділігін анық аңғартып отыр. Мысалға жекпе-жек түрінен өткен осы фестиваль аясындағы чемпионатта солтүстік Қазақстан облысы командалық сында чемпион атанған болатын. Ал енді назарларыңызға біз көкпар көрсетілімін одан ары қарай жалғастырамыз. Алаң шетіндегі серкеге таласы сәті қазір 11-ші нөмірдегі Қызылорда командасының өкілі серкені жерден көтеріп алып орталық алаңға қарай ұмтылған сәтте сусып кетті қолынан.
әзірге 2 минут жерде қазір Серге осылай ешкім көтермей жата беретін болса, онда жекпе-жек ұйымдастырылады. Төрешінің де белгісі берілді. Қазір 11-ші нөмірдегі ойыншы Қарағанды командасының өкілі Қаржобы Жанболат алға тұтылпарменен Серкені қайтадан командаластарының тақымына басып берді. Енді біз екі команданың үздік ойыншыларының арасында жекпе-жекті тамашалаймыз. Төрешінің ысқырығы беріле салысымен жекпе-жекті тамашалаймыз. Қайтадан сол 8-ші нөмірдегі ойыншы Қарағанды командасының сапында Қали Дидар Нұрагөк аттылпармен осымен 3-ші рет жекпе-жекте қарсыласынан басым түсіп отыр. Мысалға Қызылорда облысы алғашқы жекпе-жекте Әмзей Нұрғожаны шеңберге шығарса, одан кейін Нұрлыбек Асқаровты шығарған, енді міне Данияр Сәдуақас шықты. Қырғыз Тор атты сәйгүлігімен, дегенмен 3 осы жекпе-жек түрінде де әзірге қарағандылық команданың әсі жоғары болып тұр. Ал қазір қарымта шабуыл мен тамаша мүмкіндік 9-ші нөмірдегі ойыншының тастаған салымы шамасы шеңбердің шетіне ұшып шығып кеткенге ұқсайды. Демек қазір бұл ұпай есепке алынбайды. Керісінше Серкені қайтадан алаң ортасына жеткізіп жаппай екі команданың арасындағы Серкеге таласы тамашалайтын боламыз. Енді бүгін өтіп жатқан бұл көкпар бәсекесі жалпы айтып кеттік. Алдағы келе жатқан дүниежүзілік көшпенділер ойына дайындық деп. Осы көкпар барысында мен біршама осы көкпарымыздың аңыз ойыншыларында көрген болатынмын. Енді олардың сапында Құлагер көкпар командасымен бірнеше дүркін еліміздің чемпионы атанған көкпардан және аударыспақтан спорт шебері Ақылбай Манкеев ағамызды көрдім. Әулеті көкпар командасының жетекшісі Нұрдәулет Момынов. Одан кейін мынау қырғыз қазаққа бірдей аты шыққан даңқты шабандоз палуан Жұлдызхан Тайырбеков те осы алаң жиегінде ойын тамашалаған болатын. Енді сол сәтте міндетті түрде жанкүйерлердің көкейінде жүрген сұрақты қойдық. Келесі жылы келетін дүниежүзілік көшпенділер ойында көкпарда біздің деңгейіміз қандай болмақ? Енді мынау Қырғызстан Республикасынан келетін қырғыз бауырларымыз өтетін осы ұлттық спорттағы дербиге біздің команданың дайындығы қандай деген сұраққа жалпы аңыз ойыншыларымыз, команданың жігіттердің жалпы күші жетеді, ойынға толығымен дайын болуы тиіс. Тек осы дүниежүзілік көшпенділер ойынның алдында ат мәселесін түпкілікті шешіп алсақ басшылықтың қолдауыменен, онда біз келесі жылы өтетін көшпенділер ойында өз жерімізде өтетін ұлттық спорттың олимпиадасында жерге қарап қалмауымыз керек деген болатын. Ендеше міне біз осындай әртүрлі аймақтардан келіп жатқан жас шабандоздар, жас палуандарды көріп отырмыз. Олардың да осы ұлттық құрама сапына ілігіп ел намысын қорғайтын кезі келіп қалғандай. 11-ші нөмірдегі ойыншы Серік Мырзашев қазір көкпарды көтеріп алып шеңберге ұмтылған. Дегенмен Қарағанды облысының құрамасы да қорғаныста әзірге сауатты қимылдауда. Серік Мырзашев жебе атты сәйгүлігімен 1995 жылы дүниеге келген шабандоз, спорт шеберлігіне үміткер. Сыр елінің намысын қорғайтын спортшы қазір міне алғашқы болып есепті ашты. Шеңбердің дәл ортасына салма 40 келіге татитын Серкені қазір дөп түсірді. Ойында есеп ашылды. 11-ші нөмірде ойында есеп ашқан Серік Мырзашев жебе атты сәйгүлігімен өз командасының алғашқы салымын салып отыр. Иә, сыр елі саңлақтары қазір бірінші болып қанжығасы майланды. Есеп ашты бұл кездесуде 11-ші нөмірлі Сәкен Әлімжан біздің назарымызда. Құрмет көрермендер, енді атап өттік қой, бұған дейінгі көрсетілімдерде аттардың жалпы жеңіске деген үлесі 70% деп өзара сарапшылар да көрермендер де жалпы жәнегі дәл осы спорттың басқасында жүрген қазанда қайнап жүрген азаматтар аттардың жәнегі сәйгүліктердің жеңіске деген жәнегі үлесі қанша деген кезде жартысынан көбі дәл осы аттарға байланысты. Дәл осы тұста, дәл осы сәтте атап өтеріміз әбден ашы тері шыққан сәйгүліктер расымен ақ бүгінгі бәсеке барысында да өзін бір оң қырынан көрсете жатар.
Құрметті көрермендер, және сөзімізді түзете кетейік. Өйткені бізге ұсынған және спортшылардың тізімінде сөзімізге негіз болып отырған салым авторы Серік Мырзашев екендігі әрине айдан анық. Астындағы сәйгүлігі жебе, дәл осы жебемен желмен жарыса жүйткіп келіп, салымды өз еншісіне жазған Серік Мырзашев дәл осы кездесудегі бірінші салымның авторы атанды. Енді бәсеке қыза түсет, құрметті көрермендер, енді санаулы сәттерде біз сіздермен бірге Қарағанды және Қызылорда облысы командалары арасында расымен барын салатын қазір сәтке куә боламыз. Әсіресе енді кеншілер өңірінің өкілдері қазір аянып қалмасы анық. Бірінші кезеңнің аяқталуына 3 минуттан астам уақыт қалды. Қарағанды облысының 12-ші нөмірлі ойыншысы Қаранарға отырғызылған екен. Бұл жерден ойын ережесі бұзылды. Қарағанды облысының қазір ойыншылары бір ойыншыға кем десе де, енді дәл осы ойыншылар санының басымдығын Қызылорда облысының ойыншылары ұтымды пайдаланып, салымды өз еншілеріне жазып, есеп айырмасын ұлғайта ала ма? Көрейік. Жалпы аттарға байланысты әңгімемізді сәл өрбіте түсек, көкпар атының сынын білетін атбегілер жылқыны жалпы сипатына қарап салыматтар және сайсаттар деп екіге бөлет. Салыматтарының сипаты қаршыға төз, қайқы бел, тұрған орнынан атла шабатын ұрыншақ, аса шапшаң жүйрік келеді. Дәл осы салымға арналған аттардың ерекше сипат. Сонымен қоса сайысқа жалпы топта етті сондай жауырынды аттары болады. Өздерінің жәнегі көріп тұрсырам де. Денесінің көлденеңінен қойып барып, өзінің және тізігін деген шабондозына бір икемді тұсын оң жаңбасына келетін әдіс жасауына барынша көмектесетін сәйгүліктер болады. Сайсатының сипаты бұқа мойын дейді. Омыраулы, сіңірлі, бурасан, астау бас, мінезі долы, топ жарғыш келеді. Міне осындай сипаттамалар көркем әдебиетте жиі кездеседі. Қазіргі таңда да дәл осындай сәйгүліктердің жалпы топтағы бәсекеде серкеге таласта әсіресе ерекше белсенділікпен көзге түсіп жатқандығын көресіздер. Саясатына суық райлы аймақта туған, терісі қалын, тау жылқысы ыңғайлы болады дейді. Дәл осы саясатының сипаты. Енді көрдіңіздер, әрбір біз енді қай спорт түрімен салыстырмалы түрде атап өтсек, егер де мысалы хоккей десек, әрбір жаңағы хоккейшінің дене бітіміне сәйкес шабуылдаушы, қорғаушы немесе кей сәттерде тавгай деген сөз тіркесте қолданады. Бұл сөз бұл жерде енді қажетті сәтте мінез көрсете алатын мысалға ойыншылар болса, көкпарда да дәл осылай сәйгүліктер өздерінің табиғи жаратылысына байланысты, дайындығына байланысты және тұқымына байланысты алаңдағы өздерінің атқаратын міндеті бар. Сол сияқты біз көріп отырмыз, сайысқа да салымға да әбден ысылып дайындалған, әбден және ащы тері шыққан сәйгүліктер қазір міне жекпе-жекте де барын салуда. 8-ші нөмірлі Қарағанды облысының ойыншысы біздің назарымызда Дамир Қали әдеттегідей қазір жекпе-жекте өз барын салуда. Алайда бұл жолы Қызылорда облысының 11-ші нөмірлі ойыншы Серік Мырзашев жебемен тағы да серкені шеңберден көтеріп алды. Енді қазір жеке дара алға қарай ұмтылған. Қызылорда облысының есеп айырмасын ұлғайтуға тамаша мүмкіндігі бар, алайда уақыт жете ме? Өйткені жарты минут қана уақыт бірінші кезеңде қалды. Серкенің мықтап аш шебелден тақымға қысты, алайда қорғаушылар Қарағанды облысының ойыншылары қазір шеңберге жақындатпайды. Бұл жерде салым бола ма? Жақ тағы бір мәрте жалпы топты жарып өтіп шеңберге қарай ұмтылған. Бұл жерде салым есепке алынбайды. Құрметті көрермендер, көкпар ережесіне сәйкес егер де серкенің бір сантиметр болса да сыйрағы шеңберге тиіп тұрса, дене бөлігі бел тұсынан жәнегі шеңберге тиіп тұрса, әрине бұл салым есепке алынбайды. Бұл жерде көкпардың ең басты ережесі де қағидасы да осы. Сол себепті де екінші салым есепке алынбайды. Төреші бірінші кезеңнің аяқталғандығы жайлы пәрмен берді. Қазір аз кем үзілістен кейін қос тараптың өкілдері тағы бір мәрте жаңа күшпен, жаңа қарқынмен екінші тыныс ашылған сәйгүліктермен жарыс жолына шығатын болады. Есеп әзірге 1-0. Біз қазір тағы бір мәрте бірінші кезеңдегі жаңағы ең қызықты сәттерді салым деске түсіреміз. Бірінші бұл жерде Қызылорда облысының алғашқы шабуылы нәтижесіз болды. Серкенің бір бөлігі шеңберден сырт қалды. Сол себепті де бұл әрине шабуыл есепке алынбайды. Келесі болып
өз бағын сынап көрген Қарағанды облысының өкілдері болған, алайда бұл жерде де Саржи деген жігіттерге сәттілік серік болған жоқ. Серкенің бір бөлігі шеңбердің тыс аймақта қалды. Құрметті көрермендер, қазір аз кем үзілістен кейін біз сіздермен бірге екінші кезеңде қайта жолығатын боламыз. Көкпаршыларды алаңда асыға күтеміз. Құрметті көрермендер, Қызылорда және кеншілер өңірінің өкілдері сынға түскен аламан көкпар тартыс екінші кезең біздің назарымызда. Қызылорда облысы жасыл жейде, ал егерде Қарағанды өңірінің өкілдеріне жанкер болсаңыздар, онда Саржи деген жігіттерге назар салыңыздар. Енді көкпардың және ерекшелігі, көкпардың қандай түрлері бар деген сұрақтарға әрине біз жауап бердік. Жалпы енді өздеріңізге мәлім, егерде оңтүстік өңірдің өкілі болсаңыздар, жаппай көкпарды жиі көрген шығарсыздар. Қар көбесі сөгіліп, көктем шырайға енген сәтте жаппай көкпарға көптеп жиналады ағайын. Ал көкпардың және жаппай көкпардан өзге және сөзімізді қазір кідіре тұрайық. Бұл жерде салым есепке алына ма? Салым есепке алынды. Айтып ауыз жиғанша бір минутқа жетпей Қарағанды өңірінің өкілдері есеп айырмасын қысқартты. Таразы басын теңестірді. Есеп 1-1. Біздің назарымызда Мирас Тақауиев, салымның авторы, Қарағанды облысының өкілдеріне осылайша үміт отын сыйлады. Қарағанды облысы сапында өз өнерімен көзге түскен Мирас Тақауиев лазер атты сәйгелікпен жарыс жолына шыққан. Құрметті көрермендер, 2005 жыл дүниеге келген спортшы. Ең жас шабандоз. Ең жас шабандоздардың бірі. Сонымен қоса атап өтейікші, бұған дейінгі біз бірнеше кездесулерде ең және ересек қатысушыларға тоқталған болатынбыз. Мысалға Нұрдәулет Момынов бастап келген Жамбыл облысы командасы сапында Манарбек Дүйсенбиев, атап өтейікші, жел тормен жарыс жолына шыққан. 1976 жыл дүниеге келген. Ал Шайхин Нұржан бастап келген команда сапындағы Мирас Тақауиев 2005 жыл дүниеге келген. Көкпардың және жас талғамайтын баршаға ортақ ұлттық спорт түрі деп осы және сөзімізге айқын дәлел. Енді көкпарға байланысты және ғаскем ақпараттарға тоқталдық қой. Жаппай көкпар баршамызға мәлім, бір серкеге таласта жүздеген мыңдаған палуан өз өнерін ортаға салады. Ал көкпардың тағы да ұтысып тарту, айналма көкпар, мәре көкпар, дода көкпар сынды тағы да түрлері бар. Жаяу көкпар да әрине өздеріңіз де білесіздер. Бұл жерде тұлпарға мінбей тек қана және қара жаяу өнер көрсететін қатысушылардың ептілігі сынға түсетін түрлері бар. Ендеше дәл осы ұлттық спортымызға байланысты аз кем ақпараттарға да сіздерге қанығып тоқталатын боламыз. Қызылорда және Қарағанды облыстар командалары арасындағы тартыс екінші кезеңнің алғашқы 3 минуты да қазір аяқталуға жақын. Әзірге терезесі тең өнер көрсетіп жатқан қос құраманың палуандары қазір аз кем бұл жерде үзіліс орын алады. Өйткені серкені қас шеңберге тағы бір мәрте жақындату қажет. Бұл жерде әрине қос құраманың қай өкілі серкені шеңберге салса да ең бастысы қазір кездесу өз жалғасын табуы тиіс. Ең бастысы біз бұған дейін сіздердің назарларыңызға ұсынған, өзімізде көзбен көрген кездесулерде бір жойқын жарақат алған, кездесуді жалғастыра алмай қалған сәттер көп кездескен жоқ. Ең бастысы абырой болғанда жәнегі аттан құласа да тақтан құламаған жәнегі елдің ұрпақтары тез лезде атқа қонып кездесуді жалғастырып жатыр. Мінезге тырысып еттің қызуымен өнер көрсетіп жатқан көкпаршыларды көрдік. Енді ең бастысы жәнегі осы фестиваль аяқталғанша спортшылардың барлығы да ешбір жарақатсыз бұл бәсекені жалғастырса деген тілегіміз бар. Құрметті көрермендер, иә, ат үстіндегі көкпар ойыны жалпы жарақат алу жағынан, ойыншылар қауіп төндіру жағынан өте қиын спорт түрі. Дегенмен ат тақымдаған жігіттердің барлығы да бұл спортқа қалай келгенін, неге келгенін елдің намысы, халықтың абыройы тұрғанын жақсы біледі. Сондықтан ондай
ауыр жарақаттардан аулақ болсын дейміз. Осы жарысты тамашалау барысында мен бұл тобының ойынын тамашалаған едім. Атырау мен Батыс Қазақстан облысының арасындағы ойында Атырау облысының Шабандоз қателеспесем жарақат алған, барып жағдайын сұрап барғанымызды елдің абыройы тұрғанда жарақат бізге не тәйірі дегендей, расында да көпшіліктің рухын көтеретін сондай бір тамаша сөзді айтқан еді. Ал қазір Қарағанды және Қызылорда облысының арасындағы ойын тамашалауды жалғастырамыз. Серке алаң жиегінде жатыр. Қазір екі команданың өкілдері барынша таласып тырысуда. Дегенмен бір-біріне ешқандай мүмкіндік берер емес. Міне доданы жарып кіріп 3-ші нөмірдегі Қызылорда командасының өкілі тырысып көрген, дегенмен Олжас Оспановтың бұл нәтижесінен әрекетінен ешқандай нәтиже шыққан жоқ. Дегенмен Серке қазір алаң жиегіне шығып кететін секілді, я төреші белгі берді. Демек біз қазір жекпе-жекті тамашалаймыз. Бір қараған көзге жалпы Қарағанды облысының өкілдері аз құраммен келгенін байқап отырмыз. Жалпы қосалқы құрамдағы ойыншылардың аздығы анық байқалады. Бұл да ойыншылардың бір демалып алып ауысып ойнауына кедергісін келтіретіні анық. Енді осы Қарағанды облысының осындай құраммен келуіне бірден бір себеп кезіндегі бір тудың астында, бір шаңырақтың астында өмір сүрген осы Қарағанды облысының жерін екіге бөлгенін білесіздер. Ұлытау облысы өзінің еншісін алып шыққан, сәйкесінше осы жаңадан құрылған облыстан кейін кейбір спортшылар Ұлытау облысына, кейбір спортшылар Қарағанды облысына ауысып кеткен болатын. Дәл сондай жағдай Абай мен Шығыс Қазақстанда да кездеседі. Сонымен қатар Алматы облысы мен Жетісу облысының өкілдері де екі құрама сапында өнер көрсетіп жатыр. Кезінде бірге ойнаған, бір командада өнер көрсеткен әріптес жігіттер бүгін міне 6-шы фестивалінің аясында бір-біріне қарсылас атанып жатыр. Сондықтан биылғы көкпар додасының да өзіндік ерекшеліктері бар екенін әріптесім айтып кетті. Қазір енді біз қызылордалық шабандоздардың тақымға серкені басып шабуылға, шығуға әрекет жасап жатқанын байқап отырмыз. Деген ешқандай мүмкіндік берген жоқ қазір қызылордалықтар. Ал енді бұл жерде 8-ші нөмірдегі ойыншы өзінің әріптесінен серкені алып қарымта шабуылға әрекет жасап жатқанын аңғаруға болады. 8-ші нөмірдегі ойыншы бұл жерде жекпе-жектің шебері Әмзейіп Нұрғожа Ақойнаға тұлпарменен қарсыластары қанша кедергі келтірсе де тақым тастай екен ешқандай мүмкіндік беріп жатқан жоқ. Ал қызылордалықтар болса міне қарсыластарын алаңнан шығарып жіберуге әрекет қылып жатыр. 9-ші нөмірдегі ойыншы қазір қарсыласының тақымындағы серкеге тас кенедей жабысып Санат Мақсат ешқандай мүмкіндік берген жоқ. Жекпе-жек қазір төрешінің белгісін көрдік. Екі команданың үздік жекпе-жек шеберлері қазір орталық шеңберге келіп серкеге таласуы тиіс. Және сол жекпе-жек шеберлерінің тақымындағы серкені шабуылшылар одан ары іле алып кетіп өз командасына салым алып келуге тырысады. 2-ші нөмірдегі ойыншы Қызылорда облысының сапында Сәкен Әлімжан күрең қасқа аты тұлпармен, бірақ қазір күрең қасқа емес басқа тұлпардың өнер көрсетіп жатқан байқап отырмыз. Ал қазір Сәкеннің астындағы тұлпары кетіп қалды. 11-ші нөмірдегі ойыншы Қызылорда облысының Серік Мырзашев өзінің командасының жаңа шабуылын бастап көреді. Әзірге Қарағанды облысының өкілдері бір ойыншымен кем өнер көрсетіп жатыр. Сондықтан мүмкіндік болып тұр қызылордалықтарда жасыл жейдеде өнер көрсетіп жатқан шабандоздар қазір. Дегенмен соңғы сәтте міне Серік Мырзашев тақымындағы серкені алаңға қалдырып кетті. Себебі өзі анық аңғарып тұр, алаңнан шығып кеткен жағдайда қайтадан жекпе-жекке келу керек болады. Сондықтан уақыт создырмай ойынды орта аймақтан әрі қарай жалғастырды. 10-ші нөмірдегі ойыншы Балғынбек Медетбек қазір өзінің әріптестерін іздеуде, қолдау күтеді. Себебі оны қаумалап жан жағынан Қарағанды облысының шабандоздары мүмкіндік бермеуде. Міне әріптестері шеңберге қарай даңғыл жол алып берді. Және серке шеңберде қалды. Сонымен Қызылорда облысының өкілі қазір Балғынбек Медетбек көгершін аты тұлпарымен кезекті салымның иегері атанды. Есеп 2-1, есеп еселенді. Таразы басы Қызылорда облысының өкілдеріне қарай ауысты.
2002 жылы дүниеге келген спортшы, жалпы Көкпардан спорт шебері. Қазір көгершін аты тұлпар мен Балғынбек Медетбек кезекті салымның егер атанып отыр. Есеп 2-1 осылайша Сыр өңірінен келген саңлақтар өз елінің абыройын асырып, кезекті салымның егер атанып отыр. Жеңіске бір қадам жақындай түсті. Қызылорда және Қарағанды командалары арасындағы есеп 2-1. Сыр ел саңлақтары қазір есепте тағы да алда, бір салым, бір ұпайға. Дәл осы Кеншілер қаласы командасын артқа тастап, алға қарай ұмтылып келе жатқан Саржиде деген жігіттердің қазір дәл осы сәтте әрине ұмтылысы түсінікті. Есеп айырмасын қысқартып, таразы басын теңестіріп, алға озғысы келеді. Бізде алда әлі де шамамен 10 минутқа жалғасатын тартыс күтіп тұр. Әрине егер де бір құрама қарсыластан 7 ұпайға алға ұзап кетпесе. Сонымен жалпы Көкпар аттарына байланысты біз бүгін біраз ақпараттарды айттық. Енді Көкпар атының негізгі ерекшеліктерінің бастысы оның жүрегі жақсы болуы шарт дейді атбегілер. Егер де жүрегі жақсы жылқы, дода қорықпай кіріп, тау тас күдір жерлерден іркілмей шаба береді. Және оларды бір ерекшелейтін басты түсі олардың көз шарасы қара қызыл немесе күрең түсті болып келеді. Құлақ түбі қалың, етті, денесі қызған сайын қуат артады дейді. Қараңыздар, бұл жерден сәйгүліктердің барлығының да көз шарасына зер салсаңыздар, қара қызыл немесе күрең түсті 90% бұл жердегі біздің назарымызда өз өнерін ортаға салып жатқан сәйгүліктердің барлығы да дәл осы сипатқа келетін сыңайлы. Сонымен Серке үшін талас қаз, жалпы топта Серке қай жерде қалғанда аңғармай қаламыз кей сәттерде. Қай спортшының, қай палуанның еншісінде екендігі. Міне 11-ші нөмірлі және бұл жерде салым, құрметті көрермендер, топ болып, жалпай топ болып жәнегі шеңберге кірді де Қызылорда облысы командасы тағы бір салымды сала салды, есепте алға озды. Қызылорда облысы командасының 11-ші нөмірлі ойыншысы Серік Мырзаш жебе атты сәйгілікпен бүгін, егер де қателеспесем, осылайша Серік Мырзашев дубль автор атанып отыр. Екінші мәрте қанжығасы майланды. Спорт шеберіне үміткер 1995 жылы 15 ақпанда дүниеге келген. Жалпы спортшылардың жәнегі жас айырмашылығына, жас ерекшелігіне тоқталатын болсақ, дәл осы тартыста, дәл осы команда сапында ең тәжірибелі және жас үлкен спортшылардың бірі Нұржан Қамбарбеков 1988 жылы дүниеге келсе, ал бұл команда сапында дүниеге келген ең жас спортшылардың қатарында 2002 жылы дүниеге келген Дәулет Ағайдар бар. 2002 жылы 18 наурызда дүниеге келген. Сонымен қоса Балғынбек Медетбек те дәл осы 2002 жылы дүниеге келген Дәулет Ағайдардың құрдасы. Ал Қарағанды облысы командасында атап өткенімізде 1988 жылы және 87 жылы дүниеге келген спортшылар бар. 2000 жылы дүниеге келген, 2004 жылы, 2005 жылы тіпті дүниеге келген Мирас Тақауевті де біз ерекше даралап тоқталып өткен болатынбыз. Бұл кездесу барысында құрметті көрермендер, рас менің әрбір құрама сапында жас болса да бас болып жүрген нағыз тәжірибесі толысқан ардагерлер де ұпайға таласта барын салуда. Шамамен 7 минуттай уақыт қалды екінші кезеңнің және жалпы бұл кездесудің аяқталуына. Әзірге құрамалардың қайсы біріне де басымдық беру қиын. Серкеге таласта жалпы қанжығасы майланған Қызылорда облысы есепте алда, десе де Қарағанды облыста қазір қарсыласқа басымдықты беріп қойып, тек қана шабуылдарын күтіп тұр деп айта алмаймыз. Команда жетекшілері Қарағанды облысының команда жетекшісі Нұржан Шайхин және Қызылорда облысының команда жетекшісі Сіләмхан Боранбаев екендігін еске салайық. Төрешілер алқасы қазір кеңеседі. Бас төреші қазір бұл жерде енді төрешілер алқасына қарай жақындады. Қазір ойын сәтіндегі болған қандай да бір түйткілді сәт үшін біз бұл жерде енді зер салайық. Қазір қай ойын сәтін төрешілер алқасы қайтадан қарап шығуы тиіс. Көрдіңіздер ғой, жаппай топ болып шеңберге кірді де бұл жерде шеңберге Серкені сала салды. Ал бұл жерде жалпы Көкпардың бірнеше және ережелері бар. Егер де шеңберді және басып өтіп немесе кіші шеңберді айналып өтіп барып салым салған сәттердегі ерекшеліктері бар Көкпарда. Ендеше аз төреші аз кем кеңесті, шешім қандай болады, бәлкім ойын ережесін бұзған ойыншылар бар ма,
bir bәлкім ойыншылардың бірі қаранарға отырғызылады. Шешімді күтейік. Кездесуді жалғастыруға төреш пәрменін бере ме әлде? Иә, ысқырық шалынды. Осылайша Қызылорда және Қарағанды облысы командалары арасындағы кездесу өз жалғасын табады. Серкеге талас қос құраманың қазір нағыз құрыш білекті палуандары Серкеге таласта барын салуда. Қазір жеке дара желменді жарысып алға қарай ұмтылып келе жатқан Қызылорда облысы командасының ойыншысы ешкімде кедергі жасай алмай, десе де соңғы сәтте шеңберге таяу тұста Қарағанды облысының бірінші нөмірлі ойыншысы Сүйіндік Серік қарсыластың жәнегі Серкені шеңберге салуына және салым автор атануына барынша кедергі жасады да осылайша расымен өзінің қас шеберлігімен көзге түсе білді. Үлкен шеңберге қас Серке қайталып қайта әкелінді. Ендеше қос құраманың қазір үздіктері тағы да Серкеге таласта жекпе-жекте барын салуы тиіс. Нағыз тас шайнап құм түкіретін жігіттер жекпе-жекте барын салады. Бірінші болып кей сәттерде қарсыласының тек қана Серкені көтеріп алып тек қана өзінің уақытын мүмкіндігін күтіп тұратын ойыншылар бар. Мысалға Серкеге ұмтылмайды, тек қана қарайласып тұрады. Қызылорда облысы мысалға ойыншысы Серкені көтеріп алған сәтте ғана шабуылдайтын ойыншылар бар. Керісінше кейбірі бірінші болып Серкені бірден жерден көтеріп алып, шеңберден алып шығып әріптестерінің көмегін күтетін ойыншылар бар. Ендеше қазір жекпе-жекке шыққан Қарағанды облысының 7-ші нөмірлі ойыншысы Абдулкарим Сайлаубай және Қызылорда облысының ойыншысы бұл жерде біздің назарымызда. Қазір Серкеге талас әлі де жалғасуда. 11-ші нөмірлі Серік Мырзашев болған Қызылорда облысы сапында дәл осы Серік Мырзашевтің қазір тақымында Серке шеңберге қарай ұмтылып шабуыл ұйымдастыруға болады. Әлі де болса Серкеге талас жалғасуда. Көрдіңіздер ғой, аттың басын бар иіріп алды да тағы да жаппай топты айналып өтіп барып шабуылға ұмтылғысы келеді. 11-ші нөмірлі Серік Мырзашев және шеңберге таяу тұста бұл жерде жоқ, шабуылды соңына дейін ұйымдастыра алған жоқ. Өйткені бұл жерде қарсылас команданың қорғаушылары кедергі жасады. Серкеде біраз тоз шыққан секілді, расымен-ақ келесі ойынның алдында бұл Серкені ауыстыруға жалпы төрешілер кеңес беретін сыңайлы. Бұл жалпы бір ойын күнінде 7 кездесу жоспарланса, шамамен 3-4 кездесуден кейін кей сәттерде Серке тіпті жарамсыз болып қалады. Жүн жұрқасын шығарып, былайша айтқан кезде, жалпақ тілмен айтқан кезде, әбден тартысқа түскен Серке кей сәттерде расымен ортасынан бөлініп қалған Серкелерде болған. Ал халықаралық турнирлерде, әлем чемпионаттары мен өзге де байрақты бәсекелерде арнайы іші құмға толы және сирақтарының орнына арқан тоқылған муляждардың пайдаланатындығын еске сала кетейік. Бұл сөзімізге айқын дәлел. Келесі жылы біздің ұлттық құрама көшпенділер ойындары барысында дәл осы муляжды пайдаланады. Түркия жерінде өткен көшпенділер ойындарында дәл осы муляждарды, естеріңізге сала кетсек, қазақстандық тарап Түркияға арнайы өздері алып барған. Дәл осы команда сапында бізде бір осындай естелік бар. Әуежайда құм толы бір 50 келі тартатын қаптарды арқаға салып алып, екі иығына салып барып, алшаңдап басып келе жатқан көкпаршыларды көрген кезде және әуежайдағы өзге азаматтар таңырқаған. Бұл не деп келіп сұрап жатқан азаматтар да болды. Көкпарды түсіндіріп, бұл ойын ерекшелігі осындай жәнегі муляжбен ойналады. Бұл Серкенің жәнегі бір көшірмес іспетті де бір түсіндіріп жатқан жағдайларды кездескен. Ендеше қазір бұл біздің елшілік бәсекелердегі Серке келесі жылы дәл осы муляжға айналады. Бұл енді халықаралық стандарттарға сәйкес болу үшін жасалып жатқан дүние деп қарастырсақ болатын шығар. Себебі мынау Еуропа мемлекеттері сонымен қатар түрлі жаһандық бәсекелер өту үшін осындай арнайы халықаралық ережелерге сәйкес, стандарттарға сәйкес осындай муляждарды ойнатып жатады. Әрине, ол да құптарлық дүние шығар. Себебі осы көшпенділердің бойындағы өнерге қызығатын спортшылар, жалпы туристер, қонақтар көп. Мысалға, дәл осы біздің Қазанат атшабарында өтіп жатқан көкпар бәсекесіне әлемнің әр түрлі мемлекетінен келген туристтарды мен көзім шалды. Соның ішінде мысалға канадалық азамат осы дәл көшпенділердің бойына рух берген жауынгерлік жолда жеңіс сыйлаған ойынды өз көзімен келіп тамашалаған. Сол кезде расында да бұл өнерді Еуропа мемлекеттеріне, оның ар жағындағы мұхиттың арғы бетіндегі мемлекеттерге де насихаттайтын ойын үлгісі екен деп қызығып кеткен болатын.
Санаулы секундтар Қызылорда және Қарағанды командаларының арасындағы іріктеу бәсекесіндегі ойынның аяқталуына қалды. Қазір біз Г тобының ойынын тамашалап отырмыз. Бұл топта Қызылорда және Қарағанды облысынан бөлек, осы Қарағанды облысынан ең шалып шыққан Ұлытау облысы, сонымен қатар Елордасы Астана қаласының құрамасы бар екенін де айта кетейік. Енді Астана құрамасы қалың көпшілікке жақсы белгілі, бірнеше дүркін Қазақстан Республикасының жүлдегері атанған команда, сонымен қатар осы Ақбидай ойындары ұлттық фестиваль аясында да Астана қаласының көкпаршылары жүлдегерлер санатынан көрініп жүр. Қазір ойын аяқталды, төрешінің ысқырығы естілді. Ендеше біз екі команданың арасындағы ойынды түйіндей берсек болатын шығар. Қызылорда және Қарағанды командаларының арасындағы ойын қызылордалық жігіттердің пайдасына шешілді. Есеп 2-1. Дәл қазір біз әріптесіміз режиссер Бердігей Мұқаштың ұйымдастыруымен хайлайтс, яғни ойынның ең негізгі қызықты сәттерін тағы бір тамашалап өтеміз. Бұл Қызылорда Қарағанды облыс командасының салымы болатын. Қызылорда және Қарағанды командалары арасындағы тартыс осылайша як қос құрамда иықтіресе өнер көрсетті, терезесі тең өткен кездесу деп айталамыз десе де сыр елінен келген көкпаршылар, палуандар бұл кездесуге қарсыласына қарағанда сәл бір ептілігімен көзге түсалды деп айталамыз. Өйткені жәнегі серкені шеңберге бағыттауда мүлт кетпеген, осылайша үш бірдей мүмкіндігін мүлт жібермеген біздің назарымыздағы жасылы кейде жиде келген жігіттер. Осылайша келесі кездесуде, келесі топтардағы тартыста жүздескенше аман сау болыңыздар. Қазспорт арнасымен бірге болыңыздар.